тәуелсіздік дәуірі егеменді елдің энциклопедиясы мереке қарсаңда жарық көрген мемлекет басшысы нұрсұлтан назарбаевтың жаңа кітабына зиялы қауым өкілдері осындай баға беруде Тунда тарихи публистистика жанрында жазылған қазақ және орыс тілдерінде басылыпты елбасы бұл кітап менің ұлы қолдаушым кемел келешегіне өзінің қазақстандық жолымен қарыштаған жасампаз қалқыма арналады деп оның мазмұнын сөз басында тарқатып айтқан сондай ақ оны жазу себебін де түсіндіріп өтті бұл кітапты өзімнің осындай жеке тәжірибелерімнен түйген негізді ойларыма сене отырып жаздым тәуелсіздіктің 26 жылы адамза өркениетіндегі ғаламат жаһандық өзгерістер дәуіріндегі біздің халқымыздың мақты мемлекет құру және бақуат төмірге жету жолындағы күресінің шежіресі бұл жылдар таңғажайып құбылыс тарихи уақыттың жылдамдауын көрсетті ксро кезінде көш соңында қалғандардың қатарында саналған бұрынғы кеңестік республика небәрі шире қасардың ішінде қалыптасқан ұлттық мемлекеттігі тиімді нарықтық экономикасы демократиялық қоғамдық құрылысы мен халықаралық жоғары беделі бар заманауи мемлекетке айналды осының бәрі қазақстанды түбегейлі жаңғыртудың күрделі де қарқынды процесі таптаурын ескі қағидаларды қиратқан батыл реформалар мен инновациялардың нәтижесі